Ақмола облысында эпидемиологиялық жағдай біртіндеп тұрақталып келеді. Карантиндік шаралар 28 тамыздан бастап жеңілдетіледі. Сейчас же также мы остаемся в красной зоне. Өткен аптамен салыстырғанда вирус жұқтырғандардың саны азайған. Дегенмен біз әлі де қызыл аймақтамыз. Күніне 300-ден астам жағдай тіркеліп жатыр. Қаулыға сәйкес Ақмола облысындағы кәсіпорындардың жұмыс уақыты да ұзартылды. Ашық жобасының қатысушыларына түнгі 12:00-ге дейін жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Сонымен қатар карантиндік талаптарды қатаң сақтап, ашық платформасында белсенділік танытқан бизнес нысандарының есігі түнгі 2:00-ге дейін ашық. Если в обычные дни допускаются лица с... Жұмыс күндері жасыл және көк ашық мәртебесі бар адамдар көпшілігінен алатын орындарға, қызмет көрсету орталықтарына және басқа да объектілерге жіберілсе, демалыс күндері тек жасыл статусы барларға ғана рұқсат етіледі. Жасыл мәртебе вакцинаның бірінші курсын алған, тұрақты медициналық көмекке жүгінетін және соңғы 3 ай ішінде сауығып кеткен адамдарға беріледі. Сондай-ақ сенбі күндері қалада қоғамдық көлік қатынайды, ал жексенбі және мереке күндері тек қала маңындағы бағыттар ғана жүреді. Жансұлу Жиенқұл, Назира Балташева, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.